Сәлем. Астана 7 мамырды өтетін әскери парадқа дайындалып жатыр. Желде дайындық кезінде видеолар мен фотолар қаптап кетті. Әсем Қабылбек деген қолданушы алаңдағы дайындық кезінде Facebook-тың тікелей эфиріне шығыпты. Көріп алайық, иә? Біздің алдымызда тұрған әскерлердің танк кесіп қаша қолданушы әскері. Қаланың орталығындағы көшелерді бекітіп тастап дайындалып жатыр екен. Содан ғой деймін, Нұржол табиғат есімді қолданушы жұмысқа кешігіп парад көріп отырмыз деп жазып қойыпты. Ал Асхат Садырбай есімді қолданушы болса, Астанадағы көлік кептелісінде тұрып мынадай видео жариялаған екен. Астана қаласының кептелісі. Экспо жақындап келе жатыр ағайындар. Экспо жақындап келе жатыр, ал Астанадағы кептелістің түрі мынау дейді ол. Әй, қойыңызшы, мына жақта Ғабит Ұзақбай деген қолданушы күшті сұрақ қойып жатыр. Парад деген дұрыс па, әлде шеру деген бе дейді ол. Шеру деген митинг емес пе деп одан артығырыққа тіреп қойыпты. Айтпақшы, басқа тақырып туралы айта кетейік. Қазақстанда факт-чекингпен айналысатын факт-чек.кз деген сайт пайда болыпты. Енді олар шенеуніктердің айтқан сөздері шын ба, әлде өтірік пе, соны тексереді екен. Мысалы, Ерлан Сағадиевтің Қытайда жыл сайын Австралия халқына пара-пара адам жоғары білім алып шығады деген сөзін жалған деп көрсеткен екен. Күшті идея. Ендеше жобаға сәттілік тілей отырып бүгінгі шоуымызды аяқтаймыз. Азаттықтың желдегі парақшаларына жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.